Жылдың басында ағайындылар тобы бейнебаян түсірген еді. Енді міне араға уақыт салып тағы да тыңдармандарын жаңа туындымен қуантпақ. Алайда бейнеклип ескі әнге түсірілді. Нақтырақ айтсақ, Распа әніне. Естеріңізде болса, аталмыш әнді осыдан 3 жыл бұрын таспалап қойған болатын. Бірақ жаңа бейнебаян топтың тойлық жатын айналған әннің баяу нұсқасына түсірілуде. Ал оның сюжеті мұнадай болмақ. Бұрынғы бейнебаяннан ерекшелігі, қатты ерекшелігі жоқ, сол махаббат. Бірақ енді басқаша, ол 3 жылдан кейін бізде өзгердік, сәлі есейдік, арғыдық, кішкене семірдік. Сонда өзгерістер бар. Енді көре жатарсыздар. Бейнебаянды жігіттер әнге деген ризашылығынан түсіріп жатыр. Распаяны бізге ешқандай жаманшылыққа келген жоқ. Осы 3 жылда осы әнмен біраз жерге барып, кішкене жағдайымызды жақсарып қалды сәсір, бұлай айтқанда. Жағдайы жақсарып қалған жігіттер мұнымен тоқталып қалмақ емес. Енді жаңадан ән бар, анама ұқсайтын қыз деген жаңа бір ән тұр. Құдай қаласа ол әнге осы жазда бейнебаян түсіріп, енді тақырыбы да сондай керемет. Жігіттердің бұл әнді таңдауының негізгі себебі тақырыбында емес, оның астарында жатыр. Үшеумізді бойдағы жігітпіз ғой, болашақ жарымызды, анамызға ұқсайтын қызды іздейміз. Осылайша бір әннен жағдайы жақсарып кеткен топ мүшелері енді жар іздеуге көшті. Әрқайсысы өз теңін табамын деп жүргенде, бейнебаян жайына қалмаса игі. Себебі оны осы айдың соңында ел назарына ұсынамыз деген.